Жылой ауданда жағдай тұрақтала бастады. Құлсары халқы тасқынның зардабын жою жұмыстарына қызу кірісті. Сауда нысандары ашылып, қызмет көрсетіп жатыр. Төрт бағыт бойынша 14 автобус тұрғындарды тасымалдауға шықты. Аудандағы ахуалды әріптесім айтады. Құлсары қаласын судан тазарту жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Орталық көшелер мен ықшамаудандардағы суды соруға 51 техника жұмылдырылған. Алтыншы ауыл ықшамауданындағы мына көп қабатты үйлерді 300-ге тарта тұрғын тұрады. Айналаны су басқаннан кейін мұнда кіру мүмкін емес. Сол себепті осындай қажетті аумақтарды судан тазарту маңызды дейді жауаптылар. Біздің бүгінгі қойылған жоспарымыз осы ықшамауданның суын шығару. Себебі мұндағы адамдар қазір басқа жерлерде қоныстап жатыр. Осыларға қайтып елге келтірудің мақсаты. Қазір ал өздеріңіз көріп тұрған КТП, осы КТП-ді судан қазір тазартып, тоқ жүйесін қосу. Біз енді 12 сағаттық, 2 смендік жұмыста жасап атырмыз. 4 сәуірден бері Дассор Құлсары бағыты бойынша көлік қозғалысына шектеу қойылған еді. Тасқын су тас жолды шайды. Тұрғындар тек темір жол арқылы тасымалданды. Содан бері жауапты мекеме автожолды қалыпқа келтіру жұмыстарымен айналысты. Шырылған 20 метр жол қайта төселіп, бүгін Дассор Құлсары тас жолы ашылады. Участкілерімізде 20 самосвал, 5 погрузчик, 1 экскаватор, трал және де қосалқы техникалар жұмылдырылған. 54 адам жұмыс істеп жатыр. Бұл жұмыстың бәрін 14 сәуір 2024 жылдың кешіне дейін аяқтап, жол қозғалысын береміз деген жоспардамыз. Жылой ауданындағы эпидемиологиялық ахуал да тұрақты. Ауыз судың сапасы тәулігіне 2 рет тексеріліп отыр. Тұрғындардың алаңдауына негіз жоқ, дейді мамандар. Басқарма және аудандық орталық аурухана мамандары мен эвакуациялық пункттерде тәулік бойы кезекшілік жұмыстар атқарылуда. Эвакуациялық пункттердің барлығы да санитарлық талапқа сай. Тасқын судан екі жерден су алынды. Барлығы да зертханалық жұмыстар жүргізуде. Тасқын кезінде жоғалған екі тұрғынның денесін бүгін құтқарушылар судан алып шықты. Еске салайық, 6 сәуірде Құлсары қаласында әкесі мен баласы су басқан үйін қарауға барып, кейін хабарсыз қалған. Содан бері іздестірілген екі тұрғынның денесі бүгін судан шығарылды. Асланбек Шығыр, Амантай Мәтенов, Арман Ақшабаев, 24 KZ, Атырау облысынан.